Ал бүгін біз сіздермен сыр қосылған құймақ дайындаймыз. Ауызашарға жылдам әрі оңай тағам. Ең алдымен бізге 300 грамм ұн, 150 грамм сыр, сода азырақ, 2 жұмыртқа, 300 грамм сүт, татымына қарай тұз қажет болады. Бәрін жақсылап араласып, венчиктің көмегімен араластырып, қызып тұрған тапада түбіне май жағып пісіріп алатын боламыз. Татымына қарай көк пиязды қоссаңыз, дәмдірек болады және дәруменге толы болады. Мен олай жасамадым. Сіздер жасасаңыздар болады. Піскен құймақтарды екі жағын қызартып алып, арнайы тәрелкелерге салып, құймақпен бірге ұсынсаңыз болады. Қарасаң маған күліп, қаламын саған жол.